Саурон ауданы Жібек жолы ауылдық округінде ауызсу мәселесі шешімін тапқан. Алайда шаруалар ағын судың тапшылығын әлі күнге дейін көріп келеді. Одан өзге мал азығының жетіспеушілігі де байқалады. Ағымдағы жылы өткен ауыл әкімдерінің сайлауында халықтың таңдауымен сайланған жаңа әкім аталған қиындықтарда қалай шешпек? Алдағы материалдан көрейік. Ауыл әкімдерінің сайлауында басым дауысқа ие болып, халықтың сенімін арқалаған Мейрамбек Әшірбеков сайлауалды бағдарламасында уәде етілген жұмыстарға білек сыбана кіріспек. Мекендегі ауызсудың мәселесі сәл кейінгі кезде бір несімен өзінің ақауымен шамалы кешігіп пайдалануға берілді. Ал ауылымызда қазіргі бізде ауызсу, ағынсу, ауызсу мәселесі бізде шешілген, ағынсу мәселесі бізге енді көп пайдасы көрмей тұрмыз. Ол қанша жыл болды ауыз су берілмеген, ағын су берілмеді. Шаруаларға сол ағын су келсе, су онда бізге егінге арзан түсіреді. Ал қазіргі жағдайда шаруалардың бәрі тік дренажды скважина артизандармен су ішіп жатыр. Оның бағасы өте қымбат болып, бізге шаруаларға пайдасы тимей жатыр. Пайдасы өте аз. Сондықтан бізге осы электр энергиясы осы жөнінен көмек берсе, азайтып бағасын төмен түсіріп, ол кезде шаруаларға көп жеңілдік болар еді. Одан кейінгі мәселе, мына шаруалардың биылғы еккен егістері, бізде қауын, дарбыз, одан кейін картоп егілді, қауын егілді, дарбыздан жақсы өнім алды шаруалар, өнімдері жақсы берді. Енді картоп, күзге қарай картоп жиналады, егілген картопты, құда қаласа, оның да өнімі жақсы болады деп отыр шаруалардың несі бойынша, есептері бойынша. Жаңа оқу жылында балалардың мектепке алаңсыз қатынауы үшін ішкі жолдар толығымен жөндеуден өткізілген. Біздің мынау Сауран елді мекенінде жол мәселесі қазір толығымен шешілген деп айтуға болады. Бір-екі көшелер қалды. Онда алда уақытта ол істелетін свет барлығымызда бар. Свет жанып тұр, свет. Біздің 30-шы разряд елді мекеніне мектепке барар жолға жарықтандыру жұмысы жүргізілді. Сосын аяқ жол тротуар салынды. Сауран елді мекенінде сондай аяқ жол, тротуар, мектепке баратын жолдардың бәрін ретке келтіріп, жөндеуден өтті, күрделі жөндеуден. Ауыл әкімінің айтуынша, тұрғындардың 50% вакцина қабылдаған, аурушаңдық төмендеп келеді дейді. Мұның барлығы екпе алудың маңыздылығын жете түсіндіріп, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізгендіктен көрінеді. Үш үміткер, оның ішінде өзім, біреу өзім болдым, екінші Түркістан қаласынан, біреу осы ауылдан шаруа жалпы төрағасы, үш жігіт қатысты. Бағдарламада айтылған, мен өзімнің алға төрт жылға қойған бағдарламам ішінде 2021 жылы 30-шы разряд елді мекенінде ауыз судың 24 сағат тоқтамай ағып тұруына үздіксіз соған ықпал жасау. Екінші 23-ші жылы Сауран қаласының, осы жерде бізде көне қалашық бар Сауран, соған абаттандыру жұмыстарын жүргізуге осындай өз күшімді саламын дедім. Одан кейін 2024 жылы Сауран ауылына кіретін Батыс Европа, Батыс Қытай автожолынан көпір салу бойынша осыны қолға алып, іске асыруға өз үлесімді қосамын деп жатырмын. Ол жерде халықтың келіп кетуінде туристердің соған жағдай жасалады. Ол жерде басына қонақ үй, асхана, енді заманауи әжетханалар, абаттандыру жұмыстары, соның маңайын қоршап, сосын жарықтандыру жұмыстары жүргіземіз деген ойда бар. Бізде монитор топтар құрылған ауыл әкімшілігінде де, аудан орталығында да. Оларды біз ауылда үнемі бақылауда. Ауылдың қазір 45-50% уже вакцина салдырып бітті. Қалғандары енді алда уақытта салдырады. Ауыл тұрғындарына түсіндірме жұмыстары жүргізіліп айтылған бұл жерінде бәрінде. Бізде енді мынау індет бойынша аса көп емес ондай ауру бізде тіркелген. Арайлым Әрпай, Нұржан Мамаев, Айға қоғамдық телеарнасы.